Саламатсыздар ма окуучулар? Бүгүнкү такырыбыбыз Архимед күчү, жүзүү абадагы Архимед күчү. Архимед күчү дегенimiz суудун ыгыстыруу күчү. Ягъни ол осуган тең. Бул жерде ров дегенimiz ыгыстырылган суудун массасына тең. Орусча оны вытеснённая вода дейди. Yani sol için ol ro degenimiz suyuktuktuğun tığızdığı v ol denenin suyun içindeki kölemi jene de j gravitasiya. Архимед күшінің дәлелін sizlerge көрсетейік. Мысалға bir dene суға жартылай батып тұрсын. H және мына ауданы, қима ауданы S болсын. Бұлай батып тұр. Үстіден әсер ететін күшіміз ол атмосфералық қысымның ауданға көбейтіндісіне тең. Астыдан мына жердегі қысым бізден неге тең? Бұл 0 қосылған Rho gh'a ten, yani bu 0 kosulgan rho gh köbeytilgen s. Jene de bul denenin ağırlık küşü var. Sonra jazayık. Tömen qaray äser ететin küş, jogarı qaray äser ететin küşke ten. Biroq qısqartat. Sonda bizde mg nege ten bolup tur? Архимед küşüne ten bolup tur. Al Архимед küşü suyuktuktuğun tığızdığı gravitasiya köbeytilgen судың ішіндегі көлемге тең болып тұр. Денелердің жүзуі. Ал енді дене суда жартылай жүзетін болса, онда оның тығыздығы сұйықтықтың тығыздығынан кішкентай деген сөз. Ал егер толығымен жүзетін болса, екеуінің тығыздықтары бір-біріне тең. Ал егер суда батып кететін болса дене, онда о дененің тығыздығы сұйықтықтың тығыздығынан үлкен деген сөз. Енді мен сіздерге тағы бір қызық бір есепті айтайын. Егер бізде дененің асты толығымен құрғақ болса, онда бұл дене тығыздығы қандай болса да бұл батады. Себебі астында құрғақ, асты құрғақ, су өтпейді. Сондай қып орнатсаңыз бассейннің түбіне, онда бұл денеге әсер ететін күштер тек қысым күші болады жоғарыдан. Яғни ауаның қысымы, жаңа сұйықтықтың қысымы көбейтілген S. Және де бізде mg әсер етеді. Көргендеріңіздей, жоғары қарай итеретін Архимед күші жоғалып кетті. Бұл тек құрғақ болған жағдайда. Осы жағдайда кез келген дене су түбінде қалады. Асты құрғақ болса. Ал енді асты құрғақ болмаса, онда ол жерге қысым күш әсер етіп, ол жоғары қарай көтеруі мүмкін, егер тығыздығы сұйықтықтың тығыздығынан кіші немесе тең болса. Ауадағы Архимед күші ұқсас принциппен әсер етеді. Мысалы, бізде шарик бар деп ойлайық. Мысалы, гелий. Гелий неге жоғары қарай көтере алады? Себебі гелийдің жоғары көтеретін Архимед күші оның жаңағы массасына және ішіндегі ауаның гелийдің массасынан және де өзінің массасынан Архимед күші үлкен болған жағдайда ол жоғары қарай көтеріледі немесе тең. Гелий
Ал енді Архимед күшінің формуласын біз білеміз. Ро сұйықтық деп айтып едік. Мына жерде сыртқы ауа болады. Ауаның тығыздығы, заттың көлемі және де гравитация. Сонда бізде қандай заттар жоғары қарай ұша алады? Жеңіл заттар. Жеңіл. Ауадан жеңіл болу керек олар. Болу керек. Жақсы. Ал енді бізде белгілі бір дене бар. Бұның көлемі 10 сантиметр куб. Осы денені біз сұйықтықтың ішіне батырсақ, сол кезде осы көтерілетін судың бетінде ығыстырылатын судың көлемі неге тең? Деген есеп болсын. Әрине, ол көлем, мына көлем және мына көлем екеуі бір-біріне тең болады. Яғни осы көлем суды ығыстырып тұр. Жақсы, сау болыңыздар.